30 маусым күні парламенттің қос палатасы екінші сессияның жұмысын қорытындылау үшін жиналады ал бүгін мәжілістің осы сессиядағы соңғы отырысы өтті палата төрағасы нұрлан нығматулин мәжілістің жұмысын қорытындылады бұл сессия мәжіліс тарихындағы ең маңызды кезеңдердің бірі болды деп айтуға болады депутаттардың белсене қатысуымен қазақстан тәуелсіздігіне 25 жыл тарихи декларациясы қабылданды елбасы нұрсұлтан әбішұлы назарбаевтың бастамасымен ірі конституциялық реформа жүргізілді оны сапалы заңмен қамтамасыз ету үшін біздің депутаттарымыз үлкен жұмыс атқарды деді нұрлан нығматулин жалпы екінші сессияда мәжілістің 38 жалпы отырысы өтіп онда 226 мәселе қаралған осы кезеңде палата 84 заң жобасын талқылап мақұл сенатқа бақыттады. сонымен қатар 16 үкімет сағаты екі парламенттік тыңдау 25 бес дөңгелек үстел мәжіліс комитеттерінің он жеті көшпелі отырысы және төрт халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өткізілген мәжіліс төрағасы жұмыстағы жаңа форматты да атап өтті жалпы отырыстар және үкімет сағаттары онлайн режимде бүкіл республикаға көрсетілді бұл палата жұмысының ашықтығын айғақтай түсет. сонымен қатар мәжіліс қабырғасында өткен шараларға мемлекеттік органдармен бірге қоғамдық ұйым мүшелері мәжіліске кірмеген партиялар қатысып олармен бірге жұмыс атқарылды